Арал тұрғындары үшін ақжолтай жаңалық. Енді аудан тұрғындары екінші бетке өту үшін уақыт жоғалтпайды. Себебі аудан орталығында теміржол арқылы өтетін аспалы көпір ашылды. Көпір салынбай тұрып, тұрғындардың арғы және бергі бетке қатынаулары қиын болатын. Тіпті мектеп оқушылар сабаққа кешігіп және үйге шақырылған жедел жәрдем қызметі межелеген уақытынан кеш жететін. Бүгінде бұл мәселенің барлығы шешілді. Қадірлі қауым, президентіміздің үкіметтің ерекше қолдауымен сыр өңірінде байыпты бастамалар қолға алынып, қазіргі таңда аймағымызда ауқымды жаңа жобалар сәтті жүзеге асуда. Осыдан 3 жыл бұрын аймағымыздың бюджеті 364 миллиард теңге көлемінде болатын. Бірлескен жұмыстың нәтижесінде өсім 206%-ды құрады. 750 миллиард теңгеден асты бюджетіміз. Бұл ауқымды қаражат аумағымыздағы ең өзекті деген мәселелерді шешуге, тұрғындардың өмір сүру сапасын жақсартуға, ауқымды инфрақұрылымдық жобаларды іске асыруға бағытталды. Шарада аймақтың әлеуметтік экономикалық дамуына үлес қосқан азаматтар Қызылорда облысының дамуына қосқан үлесі үшін медальмен марапатталды. Сондай-ақ аспалы көпірді салған мердігер мекеме қызметкерлеріне облыс әкімінің алғыс хаты табысталды. Бұл көптен осы Арал халқының көптен күткен жұмысы. Өйткені мектеп оқушылары, автокөлік жүргізушілер мына пойыздың кедергісінен көп кедергі көрді. Сондықтан оны мына болып жатқан осы ашылғалы тұрған көпірдің халық үшін, жүргізушілер үшін, оқушылар үшін үлкен пайдасы бар. Осы біздің менің де немерелерім арғы беттен бергі бетке өтеді. Күнде сабаққа баруға кейде кешігіп қалады пойыздың кедергісінен. Осының бәрі халыққа пайдалы болып тұр. Енді келешекте осы көпір халыққа қызмет жасай берсе, осы жақсы болар еді. Енді бүгін бұған облыс әкімі, аудан әкімі қолдау көрсетіп, осыған үлкен жұмыс атқарды. Осы қайта келіп, осы құрылыстың қашан бітетін, қазір біте ме деп, осы мына мердігерлерге көптеп қайта келіп жұмыс істеді. Ал енді мынау көпіріміз құтты болсын, халыққа қызмет жасай берсін. Осының бәрі тәуелсіздіктің, бейбітшіліктің арқасында болып жатқан жұмыстар, мына ұлы істер, ұлы бағыттар жалғасын тапсын деймін. Айта кетейік, Арал ауданы кейінгі жылдары қарқыны дамып келеді. 2 жыл бұрын аудан бюджеті онда 1 миллиард теңге болса, бүгінде 22 миллиард теңгені асқан. 3 жыл ішінде 80 миллиард теңгеге жоқ инвестиция тартылған. Қазіргі уақытта 80 шақырым ауыз су желісі жаңартылып, халықтың 96% таза ауыз сумен қамтылған. Аружан Серікбай, Айдос Исаев, Серікбай Сүлейменов, Қызылорда қоғамдық телеарнасы арнайы Арал ауданынан.